Коронавирус инфекциясын жұқтырып, ауырып шыққан адамдар оның денсаулыққа теріс әсер тигізгенін жиі айтады. Бірі иіссезу қабілетінен айрылса, кейбірінде тыныс алу қиындаған. Алайда індет салдары тек бұл ғана емес. Соңғы кездері ғалымдар коронавирус салдарының тағы бірқатар ерекшелігін анықтапты. Армысыздар, эфирде өзекті бағдарламасы. Бүгін біз коронавирустың адам денсаулығына қалай әсер ететіні жайлы әңгіме өрбітеміз. Соңғы зерттеулерге сүйенсек, дерттен айығып шыққандардың 20%-інде ұйқы қашқан екен. Шетелдік дәрігерлер бұл синдромды коронасомния деп айтайды. Оған адам ағзасының ұзақ уақыт бойы күйзеліске ұшырағаны себеп. Вирусты жұқтырған науқастар көп алаңдайтын көрінеді, өйткені бұл инфекциядан көз жұмғандар саны артып барады. Коронавирус індетін жұқтырған науқастар ұзақ уақытқа қоршаған ортадан оқшауланады. Олардың үйреншікті күн тәртібі бұзылады. Сол себепті адамдар күйзеліске ұшырай бастайды. Науқас аз қозғалады, көп ұйықтайды. Сондықтан оның ұйқысы бұзылады. Яғни науқастың бас миында органикалық өзгерістер пайда болады. Кейбір ғалымдар коронавирус адамның ерте қартаюына әсер етеді деп есептейді. Өйткені инфекция науқастардың ішкі ағзаларына зақым келтіреді екен. Жақында ғалымдар өз зерттеулерімен бөлісті. Біз зерттеген науқастың барлығы ауруханада жатып ем қабылдады. Олардың басым бөлігінде ішкі ағзаларының патологиясы байқалды. Көпшілігі бауыр мен ұйқы безі ауруларына шалдыққан. Негізінен мұндай диагноздар жасы 60-тан асқан адамдарға қойылады. Ал біз зерттеген адамдар 40 жас шамасында болды. Яғни коронавирус індеті науқастардың ерте қартаюына ықпал етеді. Жақында Қытай елінің ғалымдары коронавирус инфекциясы ер адамның бедеулігіне әкеп соқтыру мүмкін деген пікір білдірді. Зерттеуге қатысқан азаматтардың 13%-нің ұрығы әлсізденгені анықталды. Алайда бұл құбылысты әлі де зерттеу керек, себебі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізімінде бедеулік коронавирус салдары ретінде көрсетілмеген. Қазір ұйым мамандары індеттің ағзаға тигізетін кері әсерін жоюдың жаңа тәсілдерін әзірлеумен әлек. Коронавирустың салдары бізді қатты алаңдатып отыр. Бұл инфекция адамның кез келген ағзасына кері әсерін тигізе алады. Сауығып шыққандар тез шаршайды, олардың тынысы нашарлайды. Арасында жүрегі ауыра бастағандар да бар. Емдеу уақыты бірнеше айға дейін созылуы мүмкін. Қазір дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирус салдарынан пайда болған ауруларды емдеуге қажетті жаңа стандарттарды дайындап жатыр. Ал әзірге емделіп шыққан азаматтар тыныс алу және дене шынықтыру жаттығуларын жиі орындау керек. Бұл адам ағзасының қалпына келуіне тікелей әсер етеді. Физио емделуге барудың да пайдасы бар. Және суық тигізбеуге тырысқан жөн. Алкоголь ішімдіктерін ішіп, темекі шегуден бас тартқан абзал. Тамақтан тәртібін реттеп, асқазанға ауыр болатын тағамдарды жемеген дұрыс. Сондай-ақ дәрігерлер емделу кезінде өз бетімен көп дәрі-дәрмек қабылдамауға жеттілігін айтады, себебі кейін бұл препараттар ұйқы безі, бауыр мен жүйке жүйесіне теріс ықпал ету әбден мүмкін. Қортындылай келе, коронавирус індетінен емделіп шыққандардың ағзасы әлі ұзақ уақыт бойы қалпына келетін байқауға болады. Осы орайда мамандар барлық санитарлық талаптарды сақтап, әркімнің мүмкіндігінше вирусты жұқтыруға жол бермеуге талпыну қажеттілігін ескертіп отыр. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше.